Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар. Студиядан Өрбек Жәлел және сурдодармашы Жанбота Сәрсенбаева. Нұрсұлтан Назарбаевтың туған күніне және елорданың 21 жылдығына орай елбасының атына көптеген хаттар мен жедел хаттар келіп түсті. Қазақстанның тұңғыш президентін шетел мемлекеттері мен үкіметтері басшылары, халықаралық ұйымдар, мемлекеттік органдар мен коммерциялық кәсіпорындардың жетекшілері, дипломатиялық корпус және зиялы қауым өкілдері, діни бірлестіктердің көшбасшылары, сондай-ақ көптеген қазақстандықтар мен шетел азаматтары құттықтады. Олардың ішінде Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Беларусь, Әзербайжан, Түркменстан, Армения, Сербия, Молдова, Корея президенттері және Қытай Халық Республикасының төрағасы бар. Тимур Сүлейменов президент әкімшілігі басшысының орынбасары қызметіне тағайындалды. Бұған дейін атқарған мемлекет басшысының көмекшісі лауазымынан босатылды. Еске сала кетейік, Тимур Сүлейменов болашақ бағдарламасының түлегі 2016-2019 жылдар аралығында еліміздің ұлттық экономика министрлігін басқарды. Кейін ұлттық банк төрағасының орынбасары қызметінде атқарды. Аида Балаева, президент көмекшісі, әрі президент әкімшілігінің өтініштерді қарауды бақылау бөлімінің менгерушісі қызметіне тағайындалды. Бүгін осыған қатысты мемлекет басшысының тиісті жарлығы жарияланды. Аида Балаева әр жылдары елорда әкімінің орынбасары, президент әкімшілігінің ішкі саясат бөлімінің менгерушісі болып жұмыс істеген. Елімізде президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметі құрылды. Тиісті жарлыққа бүгін мемлекет басшысы қол қойды. Мекеме президент әкімшілігіне қатысты уәкілетті орган ретінде саналып, штат саны 33 бірлік мөлшерінде белгіленді. Ал директорын мемлекет басшысы өзі тағайындап, өзі қызметтен босатады деп бекітілді. Жарлыққа сәйкес ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің орталық коммуникациялар қызметі таратылып, мүлкі президент жанында құрылған жаңа мекемеге беріледі. Айта кетейік, бұл органның басшысы қызметіне мемлекет басшысының өкімімен Талғат Тақалиев тағайындалды. Ол бұған дейін Қазақстанның Әзербайжандағы елшісінің кеңесшісі болды және Сыртқы істер министрлігінің халықаралық ақпарат комитетінде қызмет атқарды. 2023 жылға қарай мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы мыңға жуық лагерь ашылады деген жоспар бар. Онда 500 мыңнан астам бала демалмақ. Мемлекет пен жекеменшік бірлесіп жүзеге асырып жатқан жобалардың басым бөлігі денсаулық сақтау мен білім беру саласына тиесілі. Мәселен, емхана, балабақша, студенттер жатақханасы мен спорт нысандарына кәсіпкерлердің қызығушылығы жоғары. Сала мамандарының айтуынша, бүгінде инвесторлар логистика, энергетика, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына да қаржы құя бастаған. Айта кетейік, осы жылдың бірінші шілдесіне дейін құны 1 триллион теңгеден асатын 550-ден аса келісімге қол қойылған. Білім, медицина, спорт саласында жасалған келісімшарттардың көрсеткіші жоғары. Мәселен, білім беруде 276, денсаулық сақтауда 114, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында 65, мәдениет және спорт саласында 49 келісім бар. Ал тек мектепке дейінгі мекемеге қатысты 219 жоба жүзеге асырылып, 30 мыңға жуық бүлдіршін балабақшаға барды. Енді бұл жүйе оқушылар лагерін ашу барысында да қолданылмақ. Қазақстанда 2020 жылы 4-ші деңгейлі бюджет бекітіледі. Бұл жергілікті өзін-өзі басқару жүйесін жетілдіріп, қосымша қаржы көзін табуға мүмкіндік береді дейді Якорь ауылдық округінің әкімі Қайырболат Чехманов. Қазір оның округінде мүлік, жер және көлік салығынан 8 миллион теңге жиналады. Ал шағын және орта бизнестен түсетін салық елді мекендердегі өзекті мәселелерді шешуге септігін тигізбек. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев айтып, тиісті тапсырма берді. Салқын қаражаты бәрі де округта қалады. Сол дұрыс деп ойлаймын. Мысалы, бүкіл қаражат тұрғындардың ұсыныстарына, проблема шешіміне кетеді. Округтегі бүкіл жолдарды жөндейміз, жарық береміз. Жамбыл облысына шет елден ірі қара мал жеткізілуде. Жуалы ауданына Чехиядан симментал тұқымды етті және сүтті бағыттағы 64 бас сиыр әкелінді. Шығындарды тез өтеп, жақсы пайда әкелетіндіктен малдың бұл түрін шаруалар тиімді деп есептеп отыр. Биыл мал өсірушілер 4 мыңға жуық ірі қара сатып алмақ. Ауыл шаруашылығы мамандарының айтуынша, бұл өңірдегі ет өнімділігін арттырып, экспорт әлеуетін көтеруге мүмкіндік береді. 2027 жылға дейін Жамбыл облысына шетелден етті бағыттағы 36 мыңға жуық ірі қара әкелу жоспарлануда.
Ирғарамалды импорттаудың бізге берері ол біздің облысымыздың ирғарамалдарының генетикалық потенциалын көтеру болып табылады. Биылғы жылы сол сыбаға бағдарламасы аясында 4000 бас шетелден алып келу жоспарланса, ода бүгінгі күнге 2900 бас нақты облысымызға кірді. Еттің экспорты негізінен Иран Ислам Республикасы, Өзбекстанға кетіп жатыр, қазір Кувейт мемлекеті, ішінара Қырғызстанға. Қарқаралыда заманауи дене шынықтыру және сауықтыру кешені салынып жатыр. Аудан орталығында алғаш рет спорттық сайыстарды өткізуге арналған жабық ғимараттың пайда болатыны халықты қуантып отыр. Мұнда үстел ойындарына арналған кабинет, фитнес және баскетбол залдары қарастырылмақ. Ал футбол, волейбол мен баскетбол ойындарына арналған әмбебап алаңда 320 орындық көрермендер трибунасы да болады деп жоспарланып отыр. Құрылыс жұмыстарына облыстық қазынадан 460 миллион теңге бөлінсе, аудандық бюджеттен қосымша 200 миллион қарастырылған. Бүгінгі таңда кешеннің 70% салынып болды. Құрылыс жұмыстары осы жылдың қазан айында аяқталады дейді мамандар. Бәрі қарастырылған, размерлері мына стеновой дейміз, мына 15 сантиметрлік қалың, жоғары жағы 20. Мына жерде отдельно өз алдына отопление қаратылған, құрылыс материал бәрі жеткілікті, проекті көрсетілген, мына Қазақстан нелерінің бәрі алынған заводтарынан осы жерден. Өзге тақырыптарға ойыссақ, солтүстік Қазақстан облысында рұқсат етілмеген жерде суға шомылған Нұрсұлтан қаласының 36 жастағы тұрғыны ажал құшты. Қайғылы оқиға Соколовка ауылы маңындағы Забочная көлінде болған. Малты білмейтін азамат су айдында гидроциклмен жүзіп келе жатып аударылыпты. Бұл ретте құтқарушылар тыйым салынған жерде суға түсетіндердің саны азаймай отырғандығын айтады. Оның үстіне демалушылар қауіпсіздік ережелерін сақтамайды. Жалпы өткен аптада өңірде 3 адам су құрбаны болған. Сондай ақ мамандар 2 адамды құтқарып қалды. Мұнымен қоса із-түссіз жоғалғандар да бар. Получается, поступило сообщение. Өткен сенбі күні кезекші бөлімге Есіл өзенінде демалып жатқан азаматшалардың бірі хабарласты. Әйел адам шомылуға келіп, жағажайда ұйықтап қалған. Оянса, қасындағы танысының жоқ екендігін байқаған. Қазір біздің мамандар оны іздестіру жұмыстарын әлі жалғастырып жатыр. Ақтөбе облысында бірнеше адам улы жәндіктерден зардап шекті. Соңғы 2 айдың өзінде облыстық жедел жәрдем ауруханасына жылан мен белгісіз құрт түрлері шаққан 4 тұрғын түскен. Дәрігерлер дереу көмек көрсетіп, науқастардың өмірін сақтап қалды. Ал жыл басынан бері 8 ақтөбелік улы жәндіктерден зардап шеккен. Былтырғы көрсеткіш бұдан 2 есе көп. Әсіресе өңірдің Байғанин, Қобда және Хромтау аудандары мен Ақтөбе қаласындағы бірнеше бау-бақша ұжымдарынан ауруханаға түсушілер жиілеген. Сондықтан да мамандар сақ болуды ескертіп отыр. Емді полностью өзінің несін тағамдарымен алды, жағдайлары жақсарып шықты. Ешқандай науқастың осложнениелері болған жоқ. Жылма жыл салыстырғанда осылай жағдай тұрады. 12-14, кейде августте көбейіп кетеді. Адам өзі білет шығар қалай сақтануын. Үйдегі жүргендерге қарап жүру керек. Паутина, жене алатын қоқыстардың ішінен шығады ғой көбінесе. Ақтау жағажайларында адам денсаулығына қауіпті бактериямен күрес басталды. Жұмысшылар күн сайын 2 гектар жағалауды қопсытып шығулары тиіс. Жер қазу жұмыстарына 20 шақты адам мен 6 техника жұмылдырылған. Жергілікті билік газды гангрена тудыратын қоздырғыштардан осылайша құтылуға болатынын айтады. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада теңіз суы мен құмнан сынама алған эпидемиологтар бірнеше жерден зиянды бактерияны тапқан болатын. Тексеру барысында анықталған Clostridia perfringens қоздырғышы асқазанға инфекция түсіріп, кез келген ауруды асқындыруы мүмкін. Сондықтан да мамандар жағажайда демалушыларға қарапайым гигиена талаптарын қатаң сақтау қажеттігін ескертеді. Перфингенс является бактерия анаэробом. Бұл қоздырғыш топырақта ұзақ сақталар. Адамның ағзасына инфекция түсіреді. Ашық жарақаты бар адамдарда газды гангрена пайда болуы мүмкін. Сондықтан да қопсылу жұмыстары аяқталғанша, жарақаты бар адамдардың жағалауға жақынамай қойғаны дұрыс. Суға түсушілерге құмыстынде тамақ жемеуге кеңес береміз. Қазіргі таңда сол қайырды қопсылу жұмыстары жүріп жатыр. Қопсылу жұмыстары дегеніміз, бұл жаңағы бактериялар
жаңағы қайырдың астында орналасқан, жаңағы ылғал жерде орналасқан, оны жаңағы жердің бетіне шығарса, ол күннің сәулесімен күйіп, сол жаңағы ұшып кететін болады. Бактерия сондай бір қасиеттері сондай да. Сол себепті осындай жұмыстарды жасап жатырмыз қазіргі таңда. Арыс қаласынан 300 бала Шығыс Қазақстан облысындағы лагерде демалатын болады. Олар аймақтағы Жидебай мен Қатонқарағайдағы тарихи орындарды аралады. Семей өңіріне келген балалар негізінен Қарағайлы сауықтыру кешеніне орналастырылды. Бүлдіршіндер бой сергітіп қана қоймай, ой өрісін кеңейтетін түрлі ойын сауықтарға да қатысты. Жалпы бүгінге дейін облысқа 220 бала келді. Олар Глубокое, Қатонқарағай аудандарындағы лагерлерде жатыр. Ал Өскеменге келген арыстық балалар қала сыртындағы демалыс кешендеріне орналасты. Олар қаладағы музейлерді аралап, осы өлкенің тарихымен танысып, кино көрді. Демалыс соңында әр балаға облыс атынан естелік сыйлықтар берілмек. Ең негізгісі денсаулықтарын түзеп, толық медициналық тексеруден өтіп қайтады. Бүгінге дейін барлық баланы медициналық тексеруден өткіздік. Денсаулықтарын жақсарту үшін қолдан келген көмекті береміз. Әрбір лагерде дәрігерлерде жұмыс істейді. Демалыстың соңында әр балаға облыс атынан спорттық киім кешекте береміз. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Мысырда төтенше жағдай тағы 3 айға созылды. Ел президенті Абдель Фаттах Ас-Сиси осылай деп мәлімдеді. Ол бекіткен қаулыда мемлекеттің қарулы күштері мен ұлттық полициясына терроризмнің алдын алу және оларды қаржыландыру жолдарын анықтау, елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ету тапсырылған. Айта кетсек, бұл мемлекет басшысының бастамасымен елдегі төтенше жағдай тәртібінің 10-шы мәрте созу. Мемлекет басшысы бұл шараға 2017 жылы шіркеуге жасалған шабуылдан соң барған еді. Ол кезде лаңкестік әрекеттен 45 адам қаза тауып, 120 тұрғын зардап шеккен болатын. Содан бері әрбір 3 ай сайын парламенттің қолдауымен елдегі төтенше жағдай тәртібі ұзартылып келеді. Нью-Йоркта 47 мыңнан астам тұрғын жарықсыз қалды. Бұл туралы Con Edison энергетика компаниясы мәлімдеді. Олардың ақпарынша электрдің жаппай сөніп қалуы Бруклиннің оңтүстік шығысында тіркелген. Компания қазір олқылықтың орнын толтырып жатқандығын айтады. Бұған дейін жарықтың жаппай сөнуі ақш астанасы Вашингтонда тіркелген еді. Оған себеп күннің қатты суы. Соңғы күндері ауадағы көп қосқандықтан электр желісінің жүктемесі шамадан тыс артып кеткен. Айта кетейік, ұлттық ауа райы қызметінің мәліметінше ақштың кейбір өңірлерінде ауа температурасы 43 градус Цельсийға дейін жеткен. Гонконгте экстрадициялау заңына қарсылық білдірушілер тағыда ереуілге шықты. Бірақ оның соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Ереуілшілер жергілікті үкімет үйіне бармақ болған. Алайда олардың бұл әрекетіне жүздеген арнайы жасақ сарбаздары тосқауыл болыпты. Салдарынан наразы жұрт тәртіп сақшыларына бөтелке, кірпіш, таяқ пен қолшатыр лақтыра бастаған. Осыған байланысты полицейлер топты тарату үшін көз жасаурататын газ қолданған. Бұған қоса ереуілшілерге қарсы резеңке оқ атылған көрінеді. Өз кезегінде Гонконг әкімшілігінің басшысы Кэрри Лам ереуіл кезіндегі зорлық-зомбылықты айыптап, бұл мәселенің шешімі емес екенін жеткізді. Естеріңізге сала кетсек, маусымнан бері аймақта 2 миллионға жуық тұрғын аталған заңға қарсы наразылық акцияларына қатысқан. Оған сәйкес қала билігі қылмыс жасады деген күдікке ілінген азаматтарды құрлықтық Қытай сотына беруі тиіс. Алайда ереуілдерге байланысты билік заң жобасын қарауды тоқтатуға мәжбүр болды. Португалия полициясы ауқымды орман өртіне күдікті ер адамды тұтқындады. Қызыл жалын сенбі күні кешкісін елдің солтүстік шығысында тұтанған еді. Бүгінге дейін орманның 3000 гектары отқа оранған, салдарынан 20 адам зардап шеккен. Оның 8-і өрт сөндірушілер, 12-сі жергілікті тұрғындар. Бір елді мекеннің тұрғындары түгелмен эвакуацияланды. Өртті ауыздықтауға 1000-нан аса өрт сөндірушілер, 240 көлік, 13 ұшақ тартылды. Синоптиктердің болжамынша өңірде аптап ыстық ауа райы сақталып тұр. Сондықтан қауіптіліктің сары деңгейі енгізілді. 1,5 миллион евро. Берлин билік өкілдері пәтерді заңсыз жалға берген иелерінен осындай көлемде өтемақы өндірді. Мемлекет мұндай қызмет түрін тіркеуді міндеттегенмен,
тұрғындар арасында заңға бағынбай отырғандар бар. Тіпті айыппұлдан да қорқар емес. Германия заңы бойынша жалға берушіге 500 мың евроға дейін өтемақы міндеттелуі мүмкін. Десе де бүгінгі таңда ең жоғарғы айыппұл 6 мың евроны құрап отыр. Айта кетейік, кейбір келтірілген деректерге сай елде 20 мың пәтер жалға беріледі. Мұндай баспана қызметіне көбінесе туристер жүгінетін көрінеді. Себебі бағасы қонақ үйден әлдеқайда арзан. Дегенмен абай болмаса шетелдіктерде қолайсыздыққа тап болуы мүмкін. Мәселен, Мадридте заңсыз жалға алушыларды полиция қызметкерлері өте мақсыз кез келген уақытта далаға қуып шығуы мүмкін. С прошлого года, с 2018 года уже до полумиллиона штрафа. 2018 жылдан бері жарты миллионға дейін айыппұл салу заңы бекітілді. Оған дейін 50-100 мың евро аралығында болған. Бірақ мемлекет бұл өте аз көлемдегі жаза деп отыр. 500 мың евро айыппұл бекітілгенімен ең жоғарғысы 6 мыңға дейін барды. Әрине, айыппұлдың өзі адамның тапқан табысына, мемлекетке келтірген шығынына байланысты есептеледі. Ыстамбұлда жүзу бойынша 31-ші Босфор құрлықаралық жарысы өтті. Оған әлемнің 59 мемлекетінен 2400-ден астам спортшы қатысып, жерорта теңізінің жағалауына малтып жетті. Аталмыш жарыста еліміздің 60-қа жуық жүзушісі кәсіпқойлар мен әуесқойлар категориясы бойынша бақ сынады. Сағатына жүздеген пароммен кемелер өтетін Босфор бұғазындағы көлік қозғалысы кеше бірнеше сағатқа жабылды. Себебі қара және мәрмәр теңізін жалғастыратын су айдынында дәстүрлі Босфор құрлықаралық жарысы өтті. Биыл 31-ші рет ұйымдастырылатын додаға қатысушылардың қарасы қалың. Солардың арасында қазақ елінің өкілдері де бар. Осы Босфордағы бірінші жарысым болып келеді. Осындай жарысқа қатысқаныма өте қуаныштымын. Бәрі жақсы өтті. Аяғында кішкене қиын болды, бірақ ол қиыншылықтарды өтіп, енді кросс-континентал жүзушілердің арасында менде осындай қатысып, өзімнің атымды жазғаныма өте қуаныштымын. Қазақстаннан осы жарысқа шамамен 58 адам келді. Мен және менің оқушыларым Айла Сейминг жүзу мектебінен келдік. Біздің басты мақсатымыз финишке дейін жету болды. Халықаралық жарыстың талабы да күшті, тәртібі де қиын. Спортшылар 6,5 шақырымды жүзіп өтуі тиіс. Бірақ бұл қашықтық қатысушылардың суда жүзуіне кедергі емес. Кедергі бұғаздың аумағында судың екі түрлі ағысы. Бәсекеде бақ сынағандар көк айдынның асау ағысына төтеп беруі тиіс. Бағыттан жаңылма жүздің өзі үлкен ерлік. Оның үстіне топ жару мақсаты да тағы бар. Ағысқа шыдап жүзгендер ғана жеңіске жетеді. 7 senedir yüzüyorum. İlk defa 2013'te. 7 жылдан бері Босфордағы жүзу жарысына қатысып келемін. Бұл текті шаралар спорттың дамуына елеулі үлес қосумен қатар елдің имиджіне де оң әсер ететін анық. Өзім 56 жасымнан бастап жүзу бойынша жарыстарға белсене қатыса бастадым. Алайда бүгін жарыс қиын болып 10-шы орынды иемдендім. Жыл сайын ұйымдастырылатын дәстүрге айналған жарысқа қатысушылардың жас мөлшері әр шамада. Бірі 14 болса, ең үлкені 90-ға таяп қалған. Биылғы доданың нәтижесіне келсек, әйелдер арасында Илгин Челик чемпион атанды. Ерлер арасында Мелих Шах Дүген мәреге бірінші болып жетті. Меруерт Қанағат, Көкәлпия мен Түркия Ыстамбұлдан. Өткен демалыс күндері Санкт-Петербурда 4-ші мәрте сап серфинг фестивалі өтті. Шара аясында 792 қатысушы карнавалдық киіммен жаппай падлбордта сырғанады. Бағыттың жалпы ұзындығы 9 шақырымдай жерді құрады. Қатысушылардың бірі түрлі түсті ерекше киіммен ерекшеленсе, енді бірі үй жануарын ертіп көзге түсті. Басым бөлігі белгіленген межеге қиындықсыз жетті, ал кейбір қатысушылар бордтың үстінен суға бірнеше мәрте құлаған. Десе де ешқайсының көңіл күйлеріне әсер етпеген көрінеді. Біреуі суға құлап жатса, кейбірі кедергісіз межеге жетті. Көңіл күйіміз тамаша, құласақ та уақытты керемет өткіздік. Шара қызықты өтті. Түрлі кейіпкерлердің киімін киген қатысушылар көңілді бір көтеріп тастады. Өзім Неваға 2 мәрте сүңгіп алдым. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмам. Амандықта қайта жүздескенше.